Қазақстанда несиелердің пайыздық мөлшерлемелері азаюы мүмкін. Бұл туралы Ұлттық банктің төрағасы Ерболат Досаев мәлімдеді. Бүгін мәжілісте Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің қаржы нарығы саласындағы заңнамасын үйлестіру туралы келісім ратификацияланды. Енді оның негізінде өзгелдердің банктері Қазақстанда филиалдарын ашалады. Яғни бәсекелестік артып, қаржы ұйымдары тиімді қызмет түрлерін көбейтеді деген сөз. Бас банкирдің сөзінше, біздің екінші деңгейлі банк жаңа нарыққа толығымен дайын. Ең бастысы, бұл шешім қарапайым халық үшін аса тиімді болады деп отыр мамандар. Мемлекет арасындағы бір-бірімізбен экономикалық қарым-қатынасын ықпал етеді. Сонымен қатар, бұл жаңа әкімшілік кедергілерді, басқа кедергілерді жоюға ықпал етеді. Сондықтан бұл экономикамызға жақсы әсер етеді деп ойымыз бар.